Assalamu alaikum. Эфирде Хабар 24 арнасының кезекті жаңалықтары. Студияда жұмыс істейтін Азамат Әбілхайыр. Ақмола облысында 9 ауылға жаңа әкім сайланады. Ол орындарға 38 адам үмітті. Кандидаттардың 90% өзін өзі ұсынғандар. Аймақтағы сайлау барысы жайлы әріптесім Абзал Балтабаев баяндайды. Көкшетау іргесіндегі Краснояр жыл санап дамып келе жатқан ауыл. Дегенмен 15 мыңдай тұрғыны бар елді мекенде шешімін күттірген мәселе жоқ емес. Сол себепті халық ауыл тізгінін ұстайтын жаңа басшыға үлкен сенім артады. Шешілмеген мәселе не көп, шешілмеген мәселелер көп. Жол, су енді халықтың күнделікті. Сосын канализация деген бар. Нөмір бірінші енді канализация. Мынау септик сол құбыр жолымен өте бір күрделі мәселе. Енді жаңада мына әкім тәйіндеп отырмыз. Сол кісі осы мәселені шешеді деп ойлаймын. Ауылдық әкім болудың орны ерекше, өйткені халық үлкен сенім артады. Ең біріншіден жергілікті тұрғындар осы жеріміздің жаңағы әлеуметтік жағдайын, коммуналдық жағдайын жөндесе деген үлкен сенім артады. Жалпы Краснояр-да осындай саяси науқанның өтуі алғаш. Ауыл әкімі болуға 3 адам ниет білдірген. Елді мекенде 4 сайлау учаскесі ашылған. Осы уақытқа дейін сайлаушылар менен түсіндіру жұмыстары, таныстыру жұмыстары жүргізілген болатын. Өздеріңіз байқап отқандай, сайлаушылар өте белсенді. Ауыл әкімін сайлау демократияның ең бір нақты басты көрінісі деп ойлаймыз. Соны түсінген Краснояр елді мекенінің тұрғындары осы сайлауға белсене атсалысуды. Саяси науқанға деген халықтың белсенділігі мен қызығушылығы жоғары. Себебі бұған дейін ауыл әкімін Көкшетау қалалық әкімдігі сайлап келген. Сондықтан сайлаудың жаңа механизмін әрі қарай дамыта түсу маңызды дейді сарапшылар. Әкімдер сайлау мәселесіне жоқ дегенде 10 жылға кешігіп қалған сияқтымыз. Бірақ соған қарамастан ештен кеш жақсы дейді. Сайлану тәртібі дегеніміз не? Біріншіден біз ауыл әкімдерін сайлайтын болсақ, екінші кезекте аудан әкімдерін сайлаймыз. Біртіндеп біз облыс әкімдеріне дейін сайлау тәртіптерін әкеледі. Бұл мәселе біріншіден халықтың сауаттылығы, құқықтық сауаттылық қалып келеді. Халық өзінің ауылына деген, тұрған жеріне деген жанашырлық. Сонымен қатар осы ауылда ауданда тұрып жатқан азаматтар өзіне керекті тұлғаны немесе қолына іс келеді деген азаматтар тағайындайды. 9 ауыл әкімі болуға үміткерлердің орташа жасы 42-де, ең үлкені 60 жасқа келсе, ең жас кандидат 26 жаста. Абзал Балтабаев, Виктор Полянный, Ақмола облысынан, Хабар 24. Жетісу өңіріндегі жағдай тұрақты, су астында қалған үйлер жоқ. Бұл туралы төтенше жағдайлар министрлігі Телеграмдағы ресми каналында хабарлады. Мұнда селдете құйған жаңбыр салдарынан бірнеше үйді су басқан еді, аумақтан 3,5 текше метр су шығарылды. Қазір құтқарушылар тұрғындарға ауылларды қоқыс пен батпақтан тазартуға көмек көрсетіп жатыр. Эвакуациялық пунктте 16 адам орналастырылды. Олардың жетеуі балалар. Соңғы күндері Алматыда бір айлық жауын-шашын нормасының 80% түскен. Қала әкімдігі таратқан мәліметке сүйенсек, мегаполистің таулы аудандарында 34 мм-ге дейін жаңбыр жауған. Салдарынан қаланың кейбір бөліктерін су басты. Қазір негізгі аумақтағы су тартылды. Арық жүйесін аршу жұмыстары жүріп жатыр. Алайда қауіптің беті әлі де қайтқан жоқ. Қазгидрометтің болжамына сенсек, алдағы 3 күнде тағы да нөсер болуы мүмкін. Жақыннан бірер ақпар, Гавайдағы орман өртінен қайтыс болғандар саны 90 адамға жуықта, тағы 100-ден кісі жоғалып кеткен. Аптаустық салдарынан осы аптада соңында Гавай штатындағы Мауи аралында орман өрті басталған. Күннің шыжып тұрғаны аздай, желде басылар емес, мұның бәрі отты сөндіруге кедергі болып тұр. Билік өкілдері мұндай табиғи апат штат тарихында бірінші рет болғанын айтып отыр. Қазір аймақтың біраз бөлігінде су мен жарық жоқ. Лаха Айна деп аталатын тарихи шаһардың барлық дерлік үйлері өртеніп кеткен. Алдын ала мәлімет бойынша келтірілген материалдық шығын көлемі 5,5 миллиард доллардан асады. Ла-Манш бұғазында тағы да қайғылы оқиға. 6 заңсыз мигрант суға батып кетті. Тағы 2-і табылмай жатыр. 60-тан аса босқын мінген кеме Ұлыбританияға жол тартқан еді. Олардың тасымалдағандар қауіпсіздік ережелерін сақтамаса керек. Су көлігіне шамадан тыс көп адамды отырғызған. Апатқа осы себеп болуы мүмкін дейді мамандар. Кейінгі жылдары осы Ла-Манш бұғазы арқылы Ұлыбританияға жеткісі келетіндердің қарасы артқан. Былтыр олардың саны рекордтық деңгейге жеткен. Өткен жылы билік 46 мың қатарда заңсыз мигрантты қолға түсірген. Эйфел мұнарасы көпшілік үшін қайта ашылды. Бұған дейін мұнда шұғыл эвакуация жүргізілген, өйткені бомба қойылды деген хабар түскен. Сөйтіп мұнара қызметкерлері мен келген қонақтар қауіпсіз жерге көшірілді. Бірақ мамандар тексеру жүргізіп, күдікті еш нәрсе таба алмады.
Түркістан оқушылары атмосфераның жоғары қабатында болатын нано спутник ұшырды. Мамандар бұл балалардың аспан әлемімен ғарыштық технологиялардың қырсырын терең меңгеруіне жол ашатынын айтып отыр. Сонымен бұл жоба қалай жүзеге асты, Жандос Жұмабек көп болды. Былтыр Түркістан қаласындағы оқушылар сарайында ЮНЕСАТ білім беру хабы ашылған. Соның нәтижесінде балалардың ғарыштық технологиялардың қыр-сырын меңгеруіне мүмкіндік беретін еліміздегі жалғыз спутниктік робототехника үйірмесі жұмысын бастады. Олардың мүшелері Түркістаннан 50 шақырым жерде атмосфераның жоғары қабатына ультразаманауи 2 нано спутник ұшырды. Шағын ғарыш аппараттары қазір атмосферада ауа температурасына қатысты мәлімет жинап жатыр дейді мамандар. Бұл кішкентай ғана қорап, отсол қорапта ол жерде төрт жағынан видео камерасы бар. Видео камераның ішінде чиптер болады. Ұшқанда ол бәрін түсіреді. Мысалы, желдің соғуы, ауаның ластануы, оның ішінде балаларға эссе жазғанға көп деген материалдар бар. Эссесін қорғайды, оны қалай алды, бағдарды. Ол бағдарды ары қарай зерттейді. Содан кейін сөйтіп соны қорғайды. Бұл өте үлкен мүмкіндік балаларға. Спутниктік робототехника үйірмесінде жер және ғарыштағы радио хабарлар тарататын құрылғылардан аналогтық сипырлық радио сигналдарды беруге және қабылдауға мүмкіндік жасаған хаб арқылы 30-ға жуық оқушы STEM курстарына қатысып, инженерлік дағдыларды игеріп жатыр. Біз осы жақта аспан әлемінде не болып жатқанын бәрін көріп отырамыз. Мысалға, наноспутник жоғарыға стратосферадан тратосфераға дейін ұшады. Мысалға, тратосферада аспан әлемінде қысым, ылғалдылық, температура, сол сияқты заттарды біз осы жақтағы ноутбук арқылы көріп отырамыз. Бұл үйірмеге 12 жастан асқан ғылымға, технологияға, техника мен математикаға қызығатын кез келген оқушы қатыса алады. Ғарыштық технологияға ден қойған оқушылар бір жылда айтарлықтай нәтижеге қол жеткізген. Оған биыл Мәскеудегі халықаралық байқауда Камиля Баянбектің 600-ден астам жас ғалым қатысқан сайыста жүлдегер атануы дәлел. Сондықтан мұнда балаларды жалықтырып алмау үшін сан алуан жаңа тәсілдер қолданылады. Осы оқушылардың қызығушылығын әрі қарай дамыту үшін STEAM білім беру жүйесі деген бар. Сол STEAM білім беру жүйесіне бізге бағытталған біздің үйірмеміз. Бұлар кезең-кезеңмен жұмыс жасайды. Яғни біз ең алғашқы кезде осы робототехника негіздерін түсіндіреміз. Бұлардың теориясын, одан кейін оны құрастыру, одан кейін оны үлгілеу, бағдарламалау. Одан кейін барып біз 3D жобалауға үйрететін боламыз. Осының барлығын игергеннен кейін барып қана біз жаңағы белгілі бір бағыттағы ғылыми жобаларға тартуға дайындайтын боламыз. Қорыта айтсақ, бұл үйірмеде жастайынан заманауи ғылымның дағдыларын бойына сіңірген елімізді келешекте өрге сүйрейтін болашақ ғалымдар тәрбиеленіп жатыр. Жалпы оқушылар сарайында ЮНЕСКО клубының ережесіне сай балаларға 6 бағытта 60-қа жуық үйірме қосымша білім береді. Оған 1500-ге жуық бала қатысады. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Қуаныш Әбуов, Хабар 24, Түркістаннан. Қостанай облысында тағы бір дене шынықтыру сауықтыру кешені ашылды. Жаңа нысан былтыр бірнеше мың гектар орман алқабы, 100-ге жуық үй жайы өртенген Аманқарағай ауылында бой көтерді. Мемлекет басшысының тапсырмасымен салынған кешенде бір мезетте 300 адам қалаған спорт түрімен айналыса алады. Қызыл лента қию, ду қол шапалақ әдеттегі салтанатты рәсім деп қабылдауға болар. Ал алапат өрт зардабын тартқан Аманқарағайлықтар үшін бұл күннің маңызы ерекше. Жаңадан салынған спорт кешені болашаққа деген үміт, ертеңге деген сенім. Мына спорт сауыт кешені саған өте қуаныштымын, Самарқайға. Бұл кешене мен ойлаймын, біздің жас балаларымыз нәтиже көрсетеді, Қазақстан чемпион болады. Дене шынықтыру сауықтыру кешенінің аумағы 1000 шаршы метрден астам. Мұнда волейбол, баскетбол, бадминтон сияқты спорт түрлерімен айналысуға болады. Одан бөлек жеке күрес залы бар. Жаңа нысан құрылысын Самұрық-Қазына қоры 730 миллион теңгеге қаржыландырған. Бүткіл Қазақстандағы ашылып жатқан, салынып жатқан осындай спорт объектілері бұл президенттің тапсырмасына сай жүріп жатқанын білу керексіздер. Және де осындай ұлттық компаниялар осы жүйелі жұмысқа да қатысқаны үшін мен алғысымызды білдіремін. Екі қабатты ғимаратта 100 орындық көрермендер трибунасы бар. Төтенше жағдай туындай қалса, эвакуациялау жүйесі де қарастырылған. Медициналық көмек көрсету орны, қызметкерлер бөлмесі, тренажер залы барлығы қажетті құралдармен жабдықталған. Сіздің балаларыңыз чемпион болсын, болашақта халықаралық жарыста біздің көктемімізді биікке көтерсін. Осындай заманауи спорт кешені жақында Денисов кентінде де есігін айқара ашады. Онда алғашқы жаттығулар жыл аяғына таман басталады деп отыр. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, Хабар 24. Қадірлі көрермен, біздің әзірге айтарымыз осы. Хабар 24 қосулы болсын.